Қағазды емес қабырғаны, қаламды емес құралды жанына сергеткен суретші. Түркістан облысының тумасы Бабыр Каюмов ерекше кәсіпті қолға алған. Ол қабырғаға сурет салып, аулаға түрлі мүсін жасайды. Оның туындыларын Түркістан Кентау қалаларындағы танымал дәмханалардан кездестіруге болады. Мен соңына көзіні мұрындарды боясам, шамалына жерде сары-сары светтерін шығарып алсам, сонымен Құдай қаласа соңғы жұмысым. Бабыр Каюмов бұл салаға 14 жыл бұрын келген. Дегенмен мұндай талант оның бойында бала күнінен болған екен. Өйткені анасында қалам ұстап қағаз бетіне бояу салған суретші болыпты. Ал Бабыр олса қағаз тұрмақ қабырғаға сурет салып, түрлі материалмен мүсін жасап ел аузында жүр. Өзім ойдан шығарам бұның бәрін. Ал көшіру суретті былай көшірме жоқ менде. Бәрі қиялы ойдан шығарылған. Әрбір клиент, әрбір заказ бергенде клиенттің үйіне кіріп, өзі үйіне қарай заказды соң, дизайнды соған қарап орнастырам. Үйінің әуелдің түзілісіне қарап, не істеу керек, әуелдің өзі айтат маған. Үйге кірген кезде, үйіне кірген кезде, әуел маған сөйлейді, сен мына жерге мынандай нәрсе істеп бер деген сияқты көз алдыма елестеттім соны. Бабыр кісі ауласына сылдыра баққан бұлақ, ұшқан құсты, жортқан жануарды айнытпай бейнелеп береді. Бұл үшін алатын ақысты әлдекімдермен салыстырғанда аз. Мұны тұтынушылар да қалтаға қонымды деп растап отыр. Әрі жасаған туындысы көпшіліктің көңілінен шығады. Мамандарды, мұтахассистерді, жақсы білетін адамдарды илажы барша мектеплерде кружок ашқан дұрыс ау деп ойлаймын мен өзім мынамда. Айтып атырмын ғой, мен қанша ұста істеткем, лекін мынандай ұста, мынандай маман адамды редке көремін де. Бұл адам келешекте өзіміздің Қазақстанға да болсын, халыққа болсын, елге болсын көп пайдасы тиеді деп ойлаймын. Бабыр, мен бір адамдардан естідім, сондай жақсы мынандай дизайнын жақсы түсінеді, жақсылап мынандай ана шәр-шәрә құрып береді дегеннен кейін шақырдым. Сосын келді, екеуміз ақылдастық, бірақ мен қанша ұсталарын көрген, бірақ мынандай маман адамды көрген емеспін. Өнермен елді мойындатқан Бабыр енді шәкірт тәрбиелеймін дейді. Осылайша алдағы уақытта өз ауласынан шағын шеберхана ашып, дайын мүсіндерді жасасам деген үміті бар. Балмәлшер, Ержан Сейдәзім, Нұрсұлтан Ескендір, Түркістан 24.